Қазақстан партиясының ұйымдастыру комитеті 18 сәуір күні партия құру ниеті туралы жариялап, бірден әділет министрлігіне барған болады. Сонымен қатар барлық сәрекеттерін, әділет министрлігінің қызметкерлерімен сөйлесу барысын, тікелей эфирде көрсетіп қана қоймай, Азаттық радиосын шақыртып, сұхбат та берген. Байқағаныңызда ұйымдастыру комитетінде бір емес, бірнеше адам бар. Олардың барлығы партияны тіркеу процесіне белсенді қатысуда. Алға Қазақстан ұйымдастыру комитеті партия құру ниеті туралы құжаттарын тапсырған кезде, олардың құжаттарын 2 сағат қарастырып, қайтарып жіберген болатын. Алға Қазақстан ұйымдастыру комитеті құжаттарды тапсырмас бұрын бастамашыл топты құру туралы жария етіп, ниет білдірген халықтың құжаттарын Telegram мессенджерінде Алға KZ бот арқылы қабылдау жүргізген. Оған қоса күнде видеолар түсіріп, пресс-конференциялар өткізіп, халыққа партия тіркеу процесі қалай болатынын әр уақытта түсіндірумен келеді. Неге десеңіз, халық шынайы партияны тіркеу процесі қалай өтетінін біле бермейді. Әділет министрлігіне құжаттарды тапсыру процесін, құжаттарды қайтарып жіберу процесін, министрлік қызметкерлерінен түсіндіруді талап еткен кездерін барлығын тікелей эфирде жүргізген болатын. Яғни, Алға Қазақстан өзінің шынайы екендігін, әрекеттерін ашық жариялауынан байқауға болады. Оған қоса ұйымдастыру комитеті кез келген саяси жағдайларға байланысты өз ойларын білдіріп, күнде видеоға түсіп, халықпен бірге ашық диалог құруда. Бастамашыл топтың ұйымдастыру комитетінде кімдер барлығы да халыққа мәлім. Халық мәселелерін біреу келіп шешіп бергенін күту үрдісі, сол бір адамға табыну үрдісі, халықтың белсенді болмауы, саяси надан болуы, мемлекетіміздің авторитарлы болып қалып, халықты тонауы жалғаса бермек. Бақташыға ерген тобырға ұқсас болмай, ел тағдырын өз қолымызға алып, саясатқа араласып, белсенді болуға шақырамыз. Биліктің қуыршақ партияларына алданбай, шынайы белсенділер бастаған партияны қолдап, Алға Қазақстан оппозициялық партиясын тіркеу үшін өз үлестеріңізді қосыңыздар.